Семейде иық буынның эндопротездеу бойынша бірегей операция жасалды. Елордалық ортопедтердің қатысуымен жасалған операция бірнеше сағатқа жалғасты. Бұл уақыт аралығында Астанадан барған дәрігерлер науқастың иық буынының орнына заманауи жасанды имплант орнатты. Протез титан мен кабальты хром қоспасынан жасалған. Білікті мамандардың арқасында операция сәтті өтті. Енді науқас соңғы күні ауруханада ем қабылдап, одан кейін оңалтудан өтуі тиіс. Айта кету керек, мұндай бірегей операция Шығыс Қазақстан облысында алғаш рет жасалып отыр. Біздің ауруханадағы дәрігерлердің де ары қарай өздерінің тәжірибесін арттырып, осы қаламыздағы осы аталған патологиямен түскен науқастарға көмегін көрсетуге өзінің әсерін келтіреді деп айтамыз. Енді бұл жағдайда қазір айту керек, бұның енді операцияның өзі күрделі операциялардың ішіне саналады, және жоғарғы техникалық өзінің техникалық операциялар, оның енді жасалу үшін біліктілікпен оның өзі мамандардың әлгі тәжірибесінің молдығы қажет етеді.